Роджан Ахмедов, соперник казахстанца Галымжан Канаева. Боец из Узбекистана, представляет город Ташкент, которому только 19 лет. Рост этого бойца 184 сантиметра, вес 81 килограмм. 6 побед на его счету и 3 поражения представляет клуб Fight Club Рахмат. Является чемпионом Узбекистана по муай-тай, чемпион Азии по муай-тай, чемпион мира по этому виду спорта. А что ж, посмотрим, на что он способен и сможет ли оказать достойное сопротивление Мроджан Ахмедов нашему бойцу Галымжану Канаеву, который старше на 10 лет и который только один раз проиграл, при этом имеет 15 побед на своем счету и представляет клуб Алаш Прайд. Мроджан Ахмедов на ваших экранах. Ранее Замзагуль Файзоланова одержал победу над представительницей Узбекистана Ходжинсой Камолдиновой. Қошеметтен қарсы алыңыздар. Қазақ елінің батыры Галымжан Канаев. Атыраудың арасы, тау бауырып өзің көлдің жағасы. Жастайынан жет атасын жаттаған, сақтаған, тегі мұқты мен қазақтың баласы. Жау қолынан жыртылмаған жағасы, ат үстінде ғұмыр кешкен бабасы. Келіп қалса темір үзіп кетеді, өтетін қайсар туған мен қазақтың баласы. Есігі байтақ даласы, алашым деп аттанса, ешкімнің келмес шамасы. Азаттығын қазақ туы қорғаған, толғаған, танысаңдар мен қазақтың баласы. Галымжан Канаев, город Шымкент, 29 лет, рост 189 сантиметров, вес 81 килограмм, 15 побед на его счету и одно поражение представляет клуб Алаш Прайд. Победитель по кей-1 в международных турнирах Алаш Прайд, мастер спорта международного класса по кикбоксингу, мастер спорта международного класса по универсальному бою и мастер спорта по ушу санда. Оның жеке рекорды 6 кездесуде жеңіске жетіп, шүл тең аяқтаған. Естественно, Галымжан Канаев является фаворитом, но сбрасывать со счетов, конечно же, бойца из Узбекистана мы не будем. Он молодой, перспективный и уже 6 побед успел одержать, несмотря на свой юный возраст. Это уже 9-й поединок в рамках сегодняшнего вечера единоборств. Алаш Прайд 67. Также сегодня мы увидим в октагоне другого казахстанца Максата Есбулатова и Серика Тликиева, представителя города Тарас. 189 сантиметр. Оның жеке рекорды 15 кездесуінде жеңіске жетіп, біреуін тең аяқтаған. Алаш Прайд турнирлерінің 15 побед и одна ничья на счету Галымжана Канаева, то есть пока ранее не проиграл наш соотечественник. Рустан, халықаралық спорт шебері, ушу сандадан спорт шебері, Алаш Прайд клубының өкілі Галымжан Батыр Канаев, Қазақстан.
Профессиональный бойцовский клуб «Алаш Прайд» является сильнейшей спортивной организацией. В профессиональном ММА в Казахстане на счету «Алаш Прайд» более 40 проведенных турниров, и бойцы, которые входят в эту команду, выступают в крупнейших мировых промоушенах по профессиональному ММА и достойно представляют Казахстан в мире профессионального ММА. В общем-то, первый раунд, и у нас сегодня эксперт Ахат Кенизбеков, кандидат мастера спорта Республики Казахстан, боец клуба «Веселов Тим». И у меня вопрос, чего лично ожидаете вы от нашего соотечественника? Всем здравствуйте. Я лично ожидаю от него яркой победы, как обычно. До этого все его бои смотрел. С первых раундов он начинает с прессинга. Без разведки сразу начинает подавливать своего соперника. С первого раунда можно посмотреть, что он как бы сразу давит на своего соперника. Без разведки. Дергает постоянно его. Видит удары. Заманивает на свои ловушки. Здесь подскользнулись, ничего страшного, я думаю, просто октагон должным образом не вытерли. Тот факт, что казахстанец пока ранее не проигрывал, это говорит о том, что он боец очень высокого достойного уровня или не было достойной позиции в его карьере? Я думаю, это его уверенность в бою. То, что он уже с каждым боем, его уровень растет. И как бы он старается закончить свои бои техническим нокаутом. Это говорит о том, что он изучил своего соперника, готовился к нему. Определенно лагерь прошел. Я думаю, его... Здесь был нокдаун. Готов продолжать поединок соперник нашего соотечественника Галымжана Канаева Муроджон Ахмедов. И пока мы видим, что прессингует Галымжан Канаев, он уверенно действует в октагоне и приходится отходить назад. Его сопернику немножко побаивается, опасается ударов. Я думаю, он в курсе, какие удары. Еще один нокдаун. Ощущение, что узбекский боец немножко опасается, да, ударов казахстанского, да, бойца. Он тоже готовился к нему. 100% знаю, что он хороший панчер. Пока больше стойки предпочитают драться оба бойца, пока не было ни тейкдаунов, ни других приемов из, скажем так, из борьбы, которые могли бы продемонстрировать, что Галымжан Канаев, как и Муроджон Ахмедов. Организатор турнира «Алаш Прайд 67» выражает искреннюю благодарность одного из спонсоров турнира, компании 1xBet. 1xBet – спонсор спортивных эмоций. Seconds out. Кубик-член октагонного часа. По первому раунду можно сказать, что наш соотечественник выиграл.
по очкам, по удару, по нанесенным точным ударам. Так, я думаю, во втором раунде сейчас будет технический нокаут. Мәзірге дәл осы кездесу қазақстандық спортшының айқын басымдылығымен өтіп жатыр. Қазір не болды бұл жерде? Тағы да бір нокдаун. Осымен үшінші нокдаун болды. Жоқ, есеп ашылған жоқ, бірақ қазір... Өзбек спортшы жеңіліп, жығылып қалған еді. Дәл осы ойын сәтінде. Жалпы біз арала шекпе-жек көріп отырып, бірден мынау кикбоксингке ауысып кеткеннен кейін аздап түсініксіз болып қалып жатыр көрермендерге де. Бір таратып айтып өтсек, дәл осы жерде екі рет нокдаун болды. Үшінші нокдауннан кейін мерзімінен бұрын жеңіс бола ма, қалай болады өзі? Негізі, бұл жерде тағы да құлады. Бұл жерде енді нокдаун болған жоқ, ол кісі аяғын тепкеннен содан құлап отыр. Негізі, ереже бойынша үш нокдауннан кейін. Сол үш нокдауннан кейін мені жекпе-жекті тоқтатуы мүмкін. Бұл төрешінің құзырындағы, иә, нәрсе дейсіз ғой жалпы. Бірақ екінші раундта да біздің спортшы айқын басымдылықпен жеңіп жатыр. Ол кісі қазір өзінің бір корона ударымен қазір де нокдаун болды. Осы кезде енді санау керек. Есеп ашты, иә. Есеп ашу керек. Қайта-қайта құлай бергеннен кейін енді бас төреші де қазір есепті ашқанды жөн санаған сияқты. Үш нокдаун бұл екінші раундтағы бірінші нокдаун еді. Бұл жерде екі нокдаун бастан тиіп нокдаун алды. Осы бойды мен ойымша қазір тоқтатады. Өйткені андай денсаулығына енді айтарлықтай зиян тиіп кетуі мүмкін дейсіз ғой жалпы. Иә, меніңше солай болғанда дұрыс шығар. Әзірге өзбек спортшысы бір мардымды қарсылық таныта алған, таңдық жатқан жоқ. Осымен жекпе-жек аяқталды, ал біз кішігірім марапаттау рәсімінде арнайы келген құрметті қонақтарымызды шақырамыз. Бұл халықаралық қабан байқауының президенті Усман Кәрімұлы Шалабаев мырза. Иә, өте керемет жеңіс. Қазір қазақстандық спортшы Ғалымжан Қанаев өзінің кәсіпқой деңгейіндегі кездесулерінің 16-шысында жеңіп отыр, иә. Өзі осыған дейін 16 кездесу өткізіп, 15-інде жеңіске жеткен еді, және қазір 16-шы кездесуінде де жеңіп отыр.
символы. Солымен құрметті қалымдар мен мырзалар, аса қадырменді спорт сүйенқауым бұл жекпе-жекте айқын басымдылықпен жеңіске жеткен қазақ батыры Ғалымжан Қанаев, иә, қазақ батыры қазір айқын басымдылықпен мерзімінен бұрын бүгін кездесуде жеңіске жетіп отыр. Ғалымжан, дәл осы жеңісімен біз құттықтаймыз және әрі қарай өзінің ел ағаларымыздың қолынан құтты болсын қазақ елі. Спорттық мансабында тек қана сәттіліктер, жеңістер тілейтін боламыз.